Құрметті көрермен, ассалаумағалейкум, бұл сұхбат бағдарламасының кезекті шығарылымы. Бүгінгі тақырыбымыз көшпенділер әлемі фестиваліне қатысты болмақ. Естеріңізге сала кетейік, бұл шара елордасы Нұрсұлтан қаласында ұйымдастырылады. Ендеше студия қонағымен таныстырып өтейін. Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы оқиғалық жобалар мен іс-шаралар департаментінің директоры Гауһар Жеңісбек бізге студияға қонаққа келіп отыр. Ендеше бастайық. Гауһар, сонымен уақыт бөліп келгеніңізге рахмет айтамыз алдымен. Сырмас, бұл не шара? Көшпенділер әлемі деп атап отырмыз. Жалпы бұл дәстүрлі өтетін фестиваль ме, және биылғы фестивальден не күтеміз? Негізгі бұл іс-шара Қазақ туризм тарапынан Қазақстан Республикасының мәдени және туристік министрлігі тапсырысы бойынша ұйымдастырылды. Бұл фестивальдің негізгі мақсатына тоқтап кететін болсақ, бұл көшпенділердің тарихи және мәдени мұрасын насихаттау. Ескі көне шайқастар дейміз, шайқастарды насихаттау, ұлт дәстүрлерімізді, идеологияны насихаттау. Және де ең басты маңызды мақсатымыздың бірі осы фестиваль өткізуде мемлекеттер арасындағы мәдени қарым-қатынасты нығайту үшін мынандай платформа қалыптастыру. Биылғы осы фестивальға келетін мемлекеттерді атап өтетін болсақ, ол Қазақстаннан басқа Өзбекстан, Моңғолия, Оңтүстік Корея, Иран, Әзербайжан, Ресей, Башқұртстан мемлекеттерінен келуде. Негізгі биылғы осы өтетін фестивальға қызығушылық артуда. Өйткені былтырғы жылмен салыстыратын болса, былтыр қатысушылардың саны 125 адам болса, биыл 180 адамнан астам. Бұл енді сонда дәстүрлі өтіп тұратын фестиваль болатын сияқты ғой, иә? Иә. Былтыр сонда бірінші рет өткізіліп пе еді? Былтыр осы Нұрсұлтан қаласында бірінші рет өткізілген болатын. Енді жыл сайын одан қызығушылық артып жатқаннан кейін қатысушылар саны көбейетін деген үміттеміз. Енді қатысушылардан бөлек жалпы осы фестивальді тамашалауға келетін адамдарға да көңіл бөлу керек сияқты ғой, осы арқылы мысалы мүмкін сол Бразилиядағы карнавалды көруге мысалы жан жақтан адамдар ағылады, сол сияқты Қазақстанға да туристер келіп осы фестиваль үшін арнайы келетіндей қылып бір мақсаттарыңыз бар ма осылай жасайтындай? Әрине, ол бастапқы мақсаттың бірі. Негізі туризм саласында осы сияқты оқиғалы іс-шаралар өткізудің мақсаты сол. Өзіміздің мемлекеттік қазақстандықтарды шақырудан басқа осы шетелді мемлекеттерден қызығушылығын білдіріп келіп осы Қазақстанды танымал етудің бір іс-шараның бірі деп есептейміз. Өйткені ол туризм саласын дамуына негізі өте жақсы әсерін тигізеді. Ендеше жаңа қатысушылар келеді деп бір қатар елді атап өттіңіз ғой. Ендеше сол елдерден де туристер келуі мүмкін деп атап өтуге бола ма? Әрине. Осы таңда мен білетінім Оңтүстік Кореядан келуде. Өзбекстаннан келді, Ресейден келіп жатыр. Тамаша. Ендеше фестивальде бастадық, біртіндеп туризмге қатысты ақпар бердіңіз. Ендеше осы қазақстандықтардың арасында ішкі туризмге қатысты сұрағым келіп отыр. Жалпы қаншалықты танымал қазақстандықтар, қаншалықты сыртқа шығуға емес, керісінше іште қалуға тырысады мысалы? Осы ретте атап өтесіз ба? Сұрағыңыз дұрыс, негізі орынды. Қазақстандықтардың ішінде қазіргі таңда қызығушылық артуда. Егер ресми статистикаға тоқтап өтетін болсақ, 2018 жылмен салыстырғанда 7% артып отыр. Ол саны 2017 жылы 4.4 миллион болса, 2018 жылы 4.7 миллион. Бұл тек қонақ үйлерінде тұрақтанған туристердің саны. Бізде одан басқа қазақстандықтар өзінің туыстары бар, жора жолдастары бар дегенде үйтіп тоқтайтын, ол 4.7 миллионнан артады. Негізі қызығушылық жылдан жылға артуда. Енді бұл әсіресе ендіше ішкі туризмнің дамуына да ықпал етеді деген сөз ғой, иә? Әрине. Әрине, осы біздің осы айтылған фестивальға тоқтап кететін болсақ,
Қазақстанның түкпір-түкпірінен кешеде бір осы туризм саласындағы бір кәсіпкер туристерді Батыс Қазақстаннан жібергісі келіп жатыр. Сонан қай жерге тоқтауға болады, қай жерде қонақ үйлерде орын бар, арзан емес орындар бар ма, пәтерлер жалдауға болады ма дегендей сұрақтар туып жатыр. Ол біздің өзіміздің Қазақстанның түкпір-түкпірінен қызығушылық білдіріп, қазақстандықтар келіп жатыр деген сөз. Және де уақытты таңдағанда сіздер мынаған мән бердіңіздер ме? Мысалы, ертең Димаштың концерті өтетінін білеміз. Астана аренада, иә? Ол жақты жан-жақтан енді Ресейің бар, Қытайың бар деген сияқты адамдар келіп жатыр. Қазір енді қонақүйлерде орын жоқ деп айтуға болады. Ертең енді осы фестиваль болып жатса, мысалы, сол адамдар міндетті түрде фестивальге де бас сұғады ғой, Құдай қаласа. Әрине, осы Димаштың концерті болады дегеннің алдында біз уақытты белгілеген болатынбыз. Оны білген кезде әрине біз қуандық. Ол жердегі түкпір-түкпірден бүкіл 50-ден астам мемлекеттен келіп жатыр. Қазір Димаштың концертіне келіп, олардың барлықтары осы фестиваль жайында бағдарламаны алды. Қазірге нақты санын айтатын болсам, 400-дей адам ертең фестивальға келеді. Концерт сағат 5-те басталса, ертең таңертең фестивальдің 10-10 жарында басталымы болады. Ресми басталым сол кезде әрине келеді оларды бөлек. Тамаша, енді фестиваль дүркіреп өтеді деген ойдамыз. Осы ретте қазақстандықтарға айтып өтеге, қай жерде өтеді бұл шара? Бұл шара Нұрсұлтан қаласы Қазанат ипподромында этноауылында өтетін болады. Қазанат ипподромында. Түсінікті. Енді туризмге қатысты тағы да айтатын болсақ, жалпы шетелдіктерді, осы Қазақстанға тарту мәселесі қалай? Мысалы, енді көрші сол Қытай мен жақта жаңа шектесеміз, Ресеймен шектесеміз деген сияқты алып-алып мемлекеттер ғой. Қанша миллион, миллиардтаған халқы бар. Енді соларды мысалы Қазақстанға тарту мәселесі сол турист ретінде не жасалып жатыр? Көптеген іс-шаралар болып жатыр. Ол бұндай іс-шара жүргізгенде ең басты мәселені түсіне білу керек. Ол 1-2 жылда бола қоятын тірлік емес. Өйткені әр мемлекетті жаңа туристік направление дейміз ғой, жаңа туристік дестинация ретінде ол шет елді туристеріне білдіру үшін оған бір жыл емес бірнеше жыл керек. Көптеген осы қазақ туризм тарапынан да және өзі туризм саласындағы кәсіпкерлер тарапынан да көп жұмыстар жасалынып жатыр. Әсіресе Ресей мен Қытай мемлекеттерінде. Енді мысалы менің білуімше кейбір елдер блогерлерді тартады, иә? Сөйтіп күтіп алып, жағдайын жасап, апаратын жеріне апарып, сөйтіп сол блогер арқылы жаңағы сол елдің халқын тартуға тырысады. Осы сияқты мысалы шаралар қолға алынып жатыр ма? Бұл менің ойымша өте тиімді тәсілдердің бірі сияқты. Қалай ойлайсыз? Әрине, сол Қытайға тоқтап кететін болсақ, қазіргі таңда осы қазір 2.5-да біздің Қытайдан өте ең танымал 4 блогер келіп отыр. Бұлардың блогерлердің Қытайдан келуі 3-ші рет келуі. Былтыр 8 блогер келіп кеткен болатын. Олардың жұмыстарының нәтижесін айтатын болсақ, 113 миллион Қытай Қазақстан туралы білді былтырғы жұмысымыздың. Ол тек қана біліп емес, хэштег дейміз ғой, қазақ туризм Қазақстан деген хэштег арқылы өтіп жатыр. Сол Қазақстанға деген қызығушылығын білдіруде. Қазір осы көшпенділер фестиваліне арнайы тағы да 4 блогерді шақырған болатынбыз. Олар 3 күн Алматыда болды. Кеше осы Нұрсұлтан қалаға келді. Қазір 2.5-да дәл осы таңда олардың туризм саласында кәсіпкерлермен танысу болып жатыр, кездесу болып жатыр. Ертең олар да әрине фестивальға барады. Тамаша. Жақсы. Ендеше біріншіден істеріңізге сәттілік тілейміз. Және де ертеңгі фестиваль бір күндік пе айтпақшы, әлде 2 күн бойы өте ме? Қалай? 2 күн, 29-ы 30 күні 2 күн болады. Ендеше сол 2 күнде дүркіретіп өткізесіздер деген ойдамыз. Иншалла. Рахмет, студиямызға келгеніңізге, және де алдағы уақытта да осылай кездесуге жазсын, жалпы туризмге қатысты жақсы-жақсы мәліметтермен, жетістіктермен бөлісуге дайын екендеріңізді көріп отырмыз. Рахмет сіздерге. Рахмет шақырғаныңызға, рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының оқиғалық жобалар мен іс-шаралар департаментінің директоры Гауһар Жеңісбек студиямызға келді, тұшымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.